Сәлем достар, бүгін сіздерге алманың адам ағзасына тигізетін пайдасы туралы айтатын боламын. Алманың адам ағзасына тигізетін пайдасы орасан зор болып келеді. Алманың құрамында көптеген витаминдер, сондай-ақ атап өткенде А, В1, В2, В6, С витаминдері бар болып келеді. Адамдардың тамаққа қолданылатын жемістерінің 4-тен 5 бөлігі алма болып келеді. Алманы ас қорыту бұзылуын реттейтін амал ретінде пайдаланылған, және де дәрумен жетіспегенде безгекке қарсы да жеген. Алманың құрамындағы темір қан айналымы жүйесіне өте қажет. Ол жүрек, бауыр, бүйрек, асқазан, ішек жолдарының жұмыстарын жақсартады. Сондай-ақ бактерия мен әртүрлі вирустардан сақтану үшін күніне кем дегенде бір алма жеу ұсынылады. Алма ағзаның әртүрлі аурулармен күресуіне көмектеседі. Сондай-ақ алманы сырқатқа шалдыққандарға да сау адамдарға да жеу ұсынылады. Алма шырыны адам ағзасын ауыр металдардан тазартуға, қанның бұзылуы және жүрек ауруларын емдеуге қолданылады. Қызыл алма жүрек қан тамырларын реттесе, жасыл алма тіс және оның еттерін реттейді. Ал сары алма иммунитетті көтереді. Алмада ой белсенділігін арттыратын көптеген микроэлементтері бар. Алмада шамамен 80 калория бар. Сондай-ақ алманың дәндерінде цианид деп аталатын адам ағзасына зиянды, адамды өлтіретін у бар болып келеді. Сондықтан дәндерін шамадан тыс жемеу керек. Қорытындылай келе, алманың адам ағзасына тигізетін пайдасы орасан зор екенін, және де алманы күнделікті тұтынуды сіздерге ұсынамын. Сау болыңыздар.